Жасыл экономикаға өту арқылы табиғи ресурстарды үнемдей түсу қажет. Оралда өткізілген 3-ші халықаралық экологиялық форум жұмысы осы бағытта өрбіді. Алқалы жиында сонымен бірге Қазақстан Республикасы экологиялық кодексінің жобасы талқыға салынды. Облыс әкімінің ұсынысы бойынша 3-ші жыл қатарынан ұйымдастырылған дәстүрлі шараға 200-ге жуық делегат қатысып, жасыл экономика тұжырымдамасын табысты іске асыру жайын сөз етті. Форумда жергілікті компаниялардың өнімдері таныстырылды. Сала мамандарының айтуынша, енді 10 жылдан кейін жасыл экономикаға өтпеген елдер бәсекеге қабілетті бола алмайтын көрінеді. Мазмұны терең, мәні зор экологиялық форум Оралда осымен 3-ші рет өткізіліп отыр. Бұл әрине тегіннен тегін емес. Өткені елбасы өткен жылғы жұмыс сапары кезінде Орал еліміздегі экологиялық жағынан ең таза қала деп баға берген болатын. Өңір тұрғындары бұл бағаға масайрап мақтанудан аулақ. Бір орында тұру тоқыраудың бір түрі. Сондықтан экологиялық форумды жыл сайын ұйымдастыру арқылы тың тақырыптарға жол ашу деген сөз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев халықтың тұрмыс сапасын арттыру және экологиялық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жолындағы жүйелі мәселелерді шешу мемлекеттің маңызды міндеті екенін атап өтті. Оны күні кеше президенттің Атырау қаласына барған кезде өздеріңіз куәгер болдыңыздар. Осы әсіресе экологиялық мәселелерге жеке қадағалайтын, жеке бақылайтын президент айтты. Біз енді орындаушы ретінде осыны тиісті дәрежеде орындауымыз қажет. Осы орайда өңірімізде ұйымдастырылып жатқан бүгінгі форумның маңыздылығы орасан зор. Аз ғана уақыт ішінде форум өзекті экологиялық мәселелер талқылайтын халықаралық алаңға айналды. Өңірдің өндірістік әлеуеті жыл санап жақсарып келеді. Бүгінгі таңда біздің компаниялар әлемнің 50 елімен тығыз байланыс орнатқан. Алайда өндірістің артуы қоршаған ортаға өз зиянын тигізбеуі тиіс. Орал Грейн форум алқалы жиыны тек бас қосып қана қоймай, саладағы түрлі мәселелерді талқыға салатын алаң ретінде танылып үлгерді. Қазіргі таңда үкіметте Қазақстан Республикасының жаңа экологиялық кодексінің жобасы талқыланып жатыр. Бүгінгі форумның басты мақсаты сол экологиялық форумға, экологиялық кодекске біз дүниежүзілік қандай тәжірибені енгізе аламыз, сол жөнінде әңгіме болды. Енді форумның нәтижесінде қатысушылар өздерінің ұсыныстарын дайындап, тиісті мемлекеттік органдарға және парламентке жіберетін болады. Форум барысында жасыл энергетиканы дамыту тұрғысында жаңа бастамалар мен ұсыныстар тыңдалды. Келелі мәселелер қозғалып, шешу жолдарын бірге талқылады. Шараның басты ұйымдастырушысы КПО BV компаниясы. Әлемге аты мәлім мұнай-газ кен орындарын игеруші бұл өндіріс кешені қоршаған ортаны қорғау саласына қомақты қаржы салумен қоса тың технологияларды қолданып отыр. Биыл да бұл бағыттағы жұмыстар жалғасады. Предлагается очень много. Бірер жылдан бері біздің компания оңғымаларды бұрғылаған кезде ауаға олы қалдықтар қалмашын арнайы құрылғыларды қолдана бастады. Соның нәтижесінде мұнай-газ компаниялары арасындағы экологиялық рейтингте алдыңғы орындарға тұрақтады. Алдағы уақытта да жұмысымызды алға жылжыта бермекпіз. Қазақстан Республикасының жаңа экологиялық кодексін талқылағанына қарамастан, көптеген кәсіпорындар өз ұсыныстарын білдіруге әлі де кеш емес. Әр өндіріс орны қоршаған ортаға зиян келтірмеу жолдарын қарастыру заман талабы. Хотелось бы, чтобы жаңа экологиялық кодекстің талқыланып, нақты жүзеге асуына барша халық жауапкершілікпен үлес қосу қажет деп ойлаймын. Әлбетте, орта және шағын бизнес өкілдері қоршаған ортаны қорғауға ынталы болу керек. Сонда ғана заң дұрыс жұмыс жасап, экологиялық жағдай қалыпқа енеді деп сенемін. Форум аясында КПО BV компаниясы мен облыс әкімдігі халықаралық жасыл технологиялар орталығы арасында серіктестік туралы келісімдер іс жүзінде жүзеге асып келеді. Осыған орай алдағы жұмыс жоспарлары нақтыланып, ауқымды шараның өтуіне атсалысқан сала қызметкерлері алғыс хаттармен марапатталды. Ұлықпан Елеу, Нұрлан Идеріп, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.